Серікжан жауап беріп жатқанда міне қараңыздар. Серікжан өзіне өзі жауап беріп жатыр. Мысалы ма? Жауап беріп жатыр дегенін қараңыз. Өз аузынан жауап бермесе де істеген ісіне, іс-әрекетіне өз айнасы қойып жауап беріп жатыр. Дұрыс па? Оны Алла жауап бергізеді. Adam emiz. Sizler de öz isterinizge bir ödü karalap, camandap, aytkan sözlerimiz sizler de cevap verirsizler. Men de cevap vereyim erten. Serikjan da men aytıp jatırım oy. Men tanımayım, bilmeyim. Maqtap, tattap oturgam jok. Tauba kep kossa, koskan çıkar. Ha. Al men Ынжық болайын, қорқақ болайын. Сіздер ақ бақытты болыңыздар, мықты болыңыздар, жақсы болыңыздар. Сіздер ақ жақсы болып осы топта сайрап отыра беріңіздер. Қош сау болыңыздар. Мен шықтым осы топтан. Аман болыңыздар, қайда жүрсеңіздер де. Жолдарыңыз да ашық. Алла алдарыңыздан жарылқасын. Мен біреуден қорқып, біреуден не алам жоқ. Атамыз қазақ айтып кеткен. Адамнан қорқпағаннан қорқ, Алладан ұялмағаннан ұял дейді. Мен Құдайдан қорқам, адамнан ұялам. Өзімнің ісіме өзім жауап беруден қорқам. Өзімнің сөйлеген сөзіме жауап беруден қорқам. Бәлкім сіздерге мен анау анандай екен, мынау мынандай екен, Серікжан әне деп жатыр, міне деп жатыр деп тағы да жауап бермейтін шығар. Дұрыс па? Серікжан өзіне өзі жауап береді деп бағана да айттым. Өзіне өзі жауап береді. Жауап та береді. Әрқашанда. Сіздер мықты болсаңыздар, сол Серікжанның барып осы жауаптарды өзіне айтып, осы сұрақтарды, соның өзіне неге жауап алмайсыздар? Ей, Серікжан, сен үстіп жүрсің ғой, бізге үстіп жауап бер деп, неге жиналып алдына бармайсыңдар? Ал мықты, күшті болсаңыздар, сол ақтан жинап алып, бірнеше күн Америкаға барып, содан неге жауап алмайсыңдар болмаса? Ойлаңыздаршы. Жауап алатын өкімет бар ғой, Серікжаннан артық кесе жауап беретін өкімет бар. Қазақ деген еліміз бар, жеріміз бар, Қазақстанның өкіметі бар. Серікжаннан жауап алатын. Ал сендер мықты болсаңдар, сендер жиылып барып, үстіп барып алып кеп, сен осыған жауап бер Серікжан деп неге өкіметке ұстап бермейсіңдер? Айтыңдаршы. Күшті болсаңдар, мықты болсаңдар, жиылып ап, қарапайым бір адамға тиісесіңдер. Осыларың дұрыс па? Мықты, күшті екендеріңді білейін. Артынан өсек айтқанша, сол Серікжанды әке бап өздерің жауапқа тартып, өкіметтің алдына жауап бергізбейсіңдер ме? Халықтың алдына жауап бергізбейсіңдер ме? Қарапайым адамға жабылғанша, мықты болсаңдар, күшті, ынжық болмасаңдар, бақтыр, бақтылы екесіңдер ғой. Айтыңдаршы, кәне. Ей, қазағым, қайран қазағым. Үстіп бірімізді біріміз шұқып жүріп, қашан қалып боламыз. Жиылып, топ туап, бір 10-15 адамның басын құрап ап, ананы жамандап, мынаны жамандап. Қашан не қыламыз? Оданша халыққа, елге, жұртқа бітті пайдасы тиетін іс демейміз бе? Ойланбайсыздар ма?
Bay bolsağızlar, bakırga paydalarınız tisin. Mıktı bolsağızlar, küştü bolsağızlar. Çığılıp jatkan, sürünüp jatkan əlsizge paydalarınız tisin. Ey bärimiz bir el attap kelip oturmuz qoy. Nege oylanıp istemeyimiz? Nege oylanıp istemeyimiz? Nege oylanıp bir is kılmaymız? Ey men senderge kılgan kanday jamandığım bar. Aytıp kettim qoy men, Ne istedim ben senderge? Aytıñdarchı. Osını istep koydun dep. Әй, қазағым-ай, қазағым-ай. Мынау кім мынау? Мынау жаңағы қолын шошайтып тұрып, байын ұрысқан қатын ұсатып, әңгім айтып тұрған кім мынау? Бұл қытайшыл ма? Бұл бұның өзінің айтуына қарағанда Қытайдағы қазақтарды Серікжан ұстатыпты. Серікжанның араласуымен Қытайлардың аяғына таптап беріпті Қазақстан қазақтарды дейді. Мынаның түсіндірмесі бойынша. Сонда қырғыздарды кім ұстап беріпті? Қырғыздарда да бір Серікжан бар ма екен? Өзбектерде де бір Серікжан бар ма екен? Сонда кім бұл? Сол жақтағы басқаны дүнгендерді қырып атыр, дүнгендердің Серікжаны бар ма екен? Бұл енді кішкене ақылға, логикаға сыймайтын әңгімені айтып отыр енді. Жаңағы тағы екі үлкен кісіні айтып отыр. Одан кейін айтады, Қазақстандағы үлкен жазушы жаңағы адамдарды бір-біріне жау қойдың, бір-біріне айдап салдың, жаман көрсеттің дейді. Енді Америкаға барып, Қазақстанды жаман көрсетіп отырсың. Қазақстанды айтып атсын, бүйтіп атсын дейді. Енді бұның сөзін қалай түсінуге болады? Серікжан жаман десе, не бүкіл Қазақстан жаман болып қала ма? Бұл не деген сорақылық? Серікжан айтты десең не? Сонда бүкіл ел, бүкіл жазушы осы күнге дейін тарихтан келатқанның бәрі Серікжан жаман деп еді, бәрі жаман болып не ит болып қалды ма? Ол жаман дегенге жаман болып қалса, ол действительно жаман ғой онда. Кез келген адамға сын айтуға, оның істеген ісіне талдау жасау керек қой. Ал жарайды, қазақтарды бір-бірін айдап салдың дейді. Сенің есі дұрыс қазақ ит емес қой, фас десе бір-бірімен барып таласатын. Әр нәрсенің өзінің жөні жосыны болу керек қой. Ел бәріміз ырылдасып тұрмыз ба, бір күні фас десе барып ырылдап барып таласатын. Ол емес қой. Мына енді қолын шошайтып отырып енді әңгімені жіберіп отыр. Саусақтың ұшы сапсары. Мохорканы деген орап, түбіне жеткізіп тұрып, сораптап тұрып, қарашайды ішіп отырып, әңгімені жіберетін адам ғой. Баяғыда бала күнімізде сарттар болушы еді, жаңа мохорканы орап, саусағының буынына дейін сапсары болып кететін. Саусақ деген солай енді. Әңгіме түрін енді біреудің бейнесіне қарап әңгіме айтпай ақ қояйын, дауысы өзі бір жағымсыздау екен. Саммаудың кино есіңе түсіреді былай жатқанда. Мына бір жапонның солдаттарын бір жаман кейіпкерде көрсетеді ғой. Сол сияқты бейнесімен бұл енді тура Серікжанның өзіне кенедей жабысып алыпты. Бұған не істеп қой деген Серікжан. Ермұқан Құдайберген деген Құлғотан ғой, Құлғотанның күштабанның тұқымы өзін-өзі мойындаған. Бұл сол Тоқсыраудан келген ана Чижіңбек дейді, Сейт Чижіңбек деген бар ғой. Соның туысқаны, ой, бұлардың бәр шетінен сол ата бабасынан оңбаған бәлекелері сияқты ғой соған қарағанда. Бұлар сол елді қаралап, жаралап, сол кезінде ана Қытайда Мейіткімде сол Зауфаңбай Хуңибіңдердің тұқымдары ғой. Оңбаған әкең алып түс ғой. Әкеңнің басы әділетте тұрсын. Сенің құйрығыңа
Ol kезде қоңырау тағылмаған. Сен таланбаған ісің. Қоңырау тағылмаған. Енді тағып жатырмыз сенің құйрығыңа. Қазақстанда келгенде көресің өзі. Құйрығыңда қоңырау сыңғырлайды. Біз пайда боламыз. Bu bir yıldın altında Omaralı Kukun üçüncü tapkandayı salgan bunu. Bir yıldın altında. Yendi 100 adam görüp derin. 100 adam. 100 adam. Benim adliyette turganımın bilgisi buldu. Gördün mü? Ana Serikjan Akeğinin. Senin Akeğin koy Serikjan. Kuyruğunla yekini tevip çeğire nasırıp gördüm. Енді тағы дебатқа шақырып жатырмын. Соған айт, дебатқа шықсын мен. Әкеңнің әбісі көйінді мен бір. Қара жерге тығайын. Соған айт. Әкеңнің әбісі сенің де күнің алда. Сен сияқты құстабан құл, құлдың тұқымы. Оны Омар әлі Әділбек сияқты сатқын құстабан құлдардың тұқымын. Sen siyahtılardan. Men korsam çeşemden ul bop tuğmaydı. Men adliyet yolunda ölüp kesem rizamın. Sen kimsin? Sen siyahtı mankanın altında jılaydım men. Kukun Ermuhammed ağaş önün. Tanıdın ba ağaş önün Ermuhammed. Otak bas. Bu Ermuhammed Kuday bergen degen ol. Asılı çın atı Muhammed Kuday bergen. Kuday bergen degen kısı Toğustara Audandık. Астық мекемесінің астық складының бастығы болған. Әкесі жақсы адам болған. Бірақ мына баладары осы Мұхаммед секілді. Ит болған, ит. Бұл жақсы әкеден осындай бір ұрпақтар тараған, сатқын. Ұрпақтар тараған екен. Бұл әзір Кореяда құрылыста қаңғып жалданып істеп жүр екен. Бұл өзімше бір тоқ көрсетіп үйтіп-бүйтіп жүрген өз сәләпилік ағыммен ауырып қалған Серікжанның адал мүриттерінің бірі екен. Мына Сейіт Шыжыңбек деген және де Ерланбек Мырза дегендердің туыстары екен. Бұған кезінде Өмірәлі ағамызға да жала жауап бұл. Айтпағанда айтқан, оның кейін бір рулы ел, Қызай еліне де тілі тиген бұның. Қызай елін бірақ сатқынға айландырған сатқын деп қаралаған жалалаған осындай адам. Бұл тағы да бір ақын жігіттің туысы екен. Сол ақын жігіт бұған ақыл айтқан екен. Әй, ондай деп немен етпе, тыныш жүр деп. Бірақ бұл олдың сөзін естімеген екен. Совет кеткен екен жарты бас болып. Бұл енді Қазақстанға оралса, көтіне қоңыр байлақ қойдық, шылдырлайды, болды, табу боламыз. Қызайдың мақты бес жігітін апарамды, әкесін таныттырам, өзім қарап тұрам. Орындыққа отырып, шалжайып отырып, қызығын көрем. Итше тепкізем. Серікжан Біләшұлы, мен саған 32 өтірігіңді тізіп қойдым. Әр жазып қойдым, әр видеосымен дайындап отырмын. 32 өтірік айтпысың мен білетін. Енді одан бұрын қанша айттың, кімге не айттың, енді Құдай өзі біледі. Олар, оған менің дәлелім жоқ. Оның кейін өз басыңа қатысты, өз басыңа қатысты 10 сұрау дайындап қойдым. 10. Қабардар бол, осыған дайындала бер, жаттыға бер, материалыңды, пәкіттеріңді, дәлелдеріңді іздей бер, ізде. Ал енді менің басыма қоятын 1000 сұрауың болса да мен жауап берем, 100 сұрауың болса да жауап берем, жауап берем мен. Себебі мен ешнәрседен қорықпаймын, мен адал адаммын, шындықты бетке айтатын адаммын, өтірік айтпайтын адаммын. Енді осы дебатта көріскенше дайындығың күшті болсын. Мен де дайындалып жатырмын. Керемет деп дайындалып қойдым. Бітті, менің дайындығым бітті десем де болады.
Assalamu alaykum. Toptağı jaqsılar. Barlıqlarınızğa selam. Oy Serikjan ol inden çıqpaydı qoy, ol çıqındıq bar yerden qaşadı qoy. Oğan qayqaydağı semiyasını tastap qaşqan uru qarı aldam köstör özünün çaşpağını gana kötürötün basqaday oylamı joq. Jartıbas mülgügön solar kerek, sonday jornalistler kerek. O jornalistlerden aldında video kamerağa bir suhbatka çıvuşun aldı. Men onu tekseredi. Kanday bağıttağı adam özü sırın kanık biletin jartıbas bolsa çıkadı. Kanık bilmese ömürü onun mağayın baspaydı. Ol degen alayak. Өткөн алган чин чыгаратын бир суроо коюп калса битти кой. Аны турк элчилигинен суроо сураган айелдерге, айелге жан таппаганда жеке келиңиз деди го, жеке аңгимелесек. Бизге көп жалалар жабылып жатыр, корганууга тийиштимин деп жоктогу сылтауда айтып. Сен ким менен сөйлөшүп турганыңды деп артында доңайбат көрсөтүп коёду өзүнчө. Маскара, маскара. Осуган эрип жүргөндөр акмак. Onkoy akmaksındar o sığan yerip jürgendir. Oyanındar akmaktar uykularından. Bul koğamda belgili ornu bar, atak abroy bar. Koğamga memleketke eñbek siñirgen adamdardın bärin Kıtayşıl, tınçı, satkın, maymol dedi. Belgili əmelli kadam baskan, bir taban əmeliyatka çındıkka kartay kadam baskan adamdardın bärin ağıstırıp kaşından çıkartıp tastadı. Bunun kaşında sayda sani jok, kumda azı jok. Turlausız, onkoy aldam köstör. Sondaylar kaldı. Alınma bulan mülgündür, bunu tüsünbeydindir. Tüsünbeydindir. Bir oylanıp körse, biledi koy, kezinde akademik, ana Murat Özüp, Smağul Elubay, Azimbay Gani, Abzal Kuspan, Ayman Omarova, Lazat Akatova, Sevle Abdildakan, tağı kimdir, yazuşlar var, akındar var, anav, kim tarihşi, Tursunkan Zakon, oslardın bəri bunun çashpağın kötürgün qoy, bunlar İnat Zayt, Kanat İslam, bär çaşpağın kötürgündür. Koluna alağın berip, çoğun ürlüp, gündey bolğan kisiler. Azı sonun bäri özlerinin maskara bolğandığın, meninçe adamı turğudan oylasa bilet so kisiler. Aljasqanın əzəzil aldamçıga erip kalğandığın bir senimsiz itke jugartkandığın jolda qalatının bilmey. Aldangandar solardın bär. Opul jeytin bolu kerek. Senbeseñizder sol kişini tanışsañızdar, mañayılarıñızda bolsa barıp sırañızdar azir köz qaras kanday eken. Meniñ sözüm ötürk ba, rast ba? Sınap körüñizdir. Bul özü naktılı kadam jasağandarga tis tırnağımen karşı boladı eken bul. İşinin kızganışı sonday jigit eken bunun. Kızganıştan işin kızganış otu örtögün kезде işten kere karamaydı. Misalı, adep 17 yılı bolsa, Kıtay'da kandastarımız çulap, ar beri kele almay, kısımga şurada dep bütün el çuladı o. Alem akbaratlar tarattı Serikjan'dan burunda, jazdı. Sol kезде osunu tuñğış rep kostka salgandardın biri Serik Kerey degen jigit edi, Serik Muratkan. Mine sonu menen aldı menen aykastı bul. Неге өйткөн Серикжанды жарыялау керек буну? Бунун ичинде со кезде сондай арамдык бар. Одан Омурали бар Кытай консулуна кирип, семьясы экиге жарылып бөлүнүп калгандарды консул менен кездештирем деген кезде ойбай оган барма, жарып жиберет, колдорунун табын алып калат. Ишкен сууларыңа угушуп берет деп элди одан кашырды. Көшөгө митингге чыгабыз деп болгон. Çıkma dedi. Öz konsulga barıp, al jür
konsulun içine kırıp söylesek degende özürden kaçtı. 40-50 balanı köşeye şulatıp alıp barganda. Ana o Cumabek degen jigitter ana o Çıgıstan barıp Çıgıs öngürden arı jıygan kezde oybay oğlan 1000 ötürük şakşaladı dep kaytadan aldında gene barıp kelgen aygaylap jar salıp biz pelen jerge bardık tülen jerge bardık dep 10,000 arı jıyıp keldik dep Astanaga kelip jekpe jekke şakırıp Ahmetjan degen menen Serik Kereyit tağı zıtıp berdi. Jekpe jeki kayda? Jok. Tärtäng saat taŋ saat 4'te aytıp koyup 8'de barsa jok öz zıtıp bergen. Sol kездеги Аятжанга bunun öş bolatını Аятжан bir awız söz aytkan koy. Bulardık PR dep. Mine sodan jaw bolup ketti. Koyşu. Ana Abdıldakan, Sevli Abdıldakan'da da menin arızlarım kayda özüm jinagan. Jurnalga da tirkemepsindir kayda. Degiñizde tawıp bere almay kadar hali bar. Ol jaw boldu, ata jaw boldu. Al Abzal Kuspan Sayragüldü Kıtayga kaytaruu kaupunun aldını alıp kaldı. Kaytartpay kaldı. Onun köyünü 2 gün tosup jatıp Serikjandı. Özekesin menen hareketin uksamay barat. Bir kezdesek, menin aytatın sağan surau, koyatın surauların bar. Ой бай аға, мен ауырып өлгөл жатырмын, қытайшылдар осып берген сияқты деп Абзалды сендіріп, Абзал болмаса 2 күн тосқан оны. Телефонын ашпай қойған Абзалға қабылдамай. Сөйсе, өлгөл жатырмын деген адам оңтүстік жақта, Чимкент жақта тойды сарынап жүрген. Міне Абзалда да әмелиятын істеген. Әмели жұмыс істеген адам. Сәуле де сол. Ал Қыдырәлі Женеваға барады деп еді. Kaşıp takıma gidiyordu odan barmay kalıp kayıt giyinin onu karaladı. Jalaladı. Koyşu takım bar Ömürkan dada. Asayra Gül'ün çetelik ketuğuna en bek sinirgen. O da Mali Cumhur istegen. Ana oktanba boktanba ne Türkiye'lik bireu. O da da sördü kandastar jiyip sender kaysı bağıt ben jüresin. Amerikalık bağıt ben ba Türkiye'lik dağlardın bağıt ben jüresin. Bağıtların aykın emes. Elçikanağa, konsulkanağa barayık, uyumdarga barayık degende öz yerden jaltarıp Amerikaga kaçtı. Boktanın özüm bokkaşan çıkıp etti. Osunday osunday emelli jumıs istegenderdin bäri bugan karşı koy. Anau Lazat Japaşova degen hanım. O da ata jürtti tirketeyik. Qoğamdık kor kurayık. Мына акча жинаганыбыз заңсыз болуп калат. Бул заңды уюмга тиркетейик дегенде болоду деп алып кейин Астанага жиберетин кезде тагы да тосуп алып калган. Эмели жумушка бармаган, баргызбаган. Сүзүндүк аракет кадам баспайт да. Ал эми Сайрагүлдө да мейли казактын багына яки соруна болсун. Ана уйгурлар менен бирлесип жумуш иштеди. Оныкиден да айтау бир басылган кадам кой. Энди онун жакшы жаман жагын саясаткер бар заңгер бир талдап жатыр го, мен көз карас айта албайм. Энди оганда да жау болуп азыр ашык тийсе албай элди кайрап салып өстүп жатыр. Бул энди азазыл я бир мекеменин эсигин туткасын устады ма осы? Бир элчикана консулдуктарга барды ма бетпебет? Ana Türk elçiliğine vardık, çay verdi degen o da ötürk açılıp jatır. Bul endi bu sumpayga senip jürgöndördün senimine, talgamına men tangalam, tangalmaska çaram jok. Yani budan ötkön maskaralık, budan ötkön isalmastık bolmaytın çıgar, esuastık bolmaytın çıgar. Esterinizi jiyindar, agayındar. Ya bakın ben demenizi dayındayı beseniz bolat. Men cevalağında. Ya assalamu alaikum. Elbim mezun ağa. Ya kaldarınız kalay tek zaman sistem mi? Ben bakın dikşkini koldayı. Kazır bakın de canlı hızlar zaten bu da özünce. Oğaşılık testem aksesi bir sözünce. Toh son kur.
жақсы серпелігін жасап, Фейсбукта жазып айтып, тарат деген сөздерін таратысып, қолдап сөйлеп, тағы басқа. Мен бұл сасық күзін көртішкен, бақаша ен, итпай чөртпайдарды мезім бейм, Серікжан мен ғана түсім деп атқа, осын қалқары, қалқары, қалқ әлемге жариялаймын. Тек қана Серікжан мен деп атқа түсім, мен сол үшін дайындалып жатырмын, дайындалып. 32 Серікжанның өтірігін бір қолыма бір телефон алам. Мына қолым, мына телефонды қойып қоямын да алдыға, осы да тікелей бірде деп атқа түсетін болам. Енді бір телефонға бүткіл нәрсені сақтап қойдым, лақтырып. Он сұрауды да сөзге жазып қойдым. 32 Серікжанның видеосын сақтық қойдым, сөз жүрге лақтырып қойдым. Ол үшін бірнеше жігіт көмектесті. Сон сақтап жүрген, архивтестіріп жүрген жігіттеріміз бар біздің. Сон шетіне көрсетем, Серікжанға тыңдатам, осыған жауап бер. Мынау өтірік па, шын ба? Екінші видеоны қоям, мынау өтірік па, шын ба? Ал енді оның кейін бірінші сұрап, осы қытайшыл дейсің, Қытайдан ақша алған дедің, соған пәкіт сұрайын. Бірінші сұрау содан басталады. Пәкіт. Қағаз жүзінде пәкіт керек те. Әйтпесе ол бұлжыраған әңгіме ол. Оны дәлелдей алмасаң, ол сен өтірікшісің. Суайсың. Бетін айтам, дәлелдей алмасаң. Мәселен, Өмірәлі Әділбекұлы Қытайдан қанша ақша алды? Оның пәкті ғане, дәлелі ғане, ақшаның квитенциясы ғане, бәңкеден аударылғаны, немесе қолма-қол берілген болса, оның видеосы ғане, кім көрді, кім оған куә бола алады, кім дәлелдей алады, кім көзімен көрді. Тым болмағанда бір екі куәгер дайындап қою керек. Содан басталады бірінші сұрау. Екінші сұрау ары қарай кете береді. Кете береді. Оның бәрін әзірмет жарияласам, ол дайындық көріп қояды. Бір сұрауды ғана айтып қояйын. Оның кейін 32 видео бар. Мәселен, бір ғана видеоны айтайын. Серікжанның ана 20-30 малшым бар деген видеосы. Соны қоям. Бар ма? Бұл малшылар кім-кім? Аты жөндері сен білесің, ол сенің малшың болған, малшысы болғаннан кейін ол таниды ғой, ол бәрін біледі, қай жерде тұрады. Соның бәрін аты жөнін айтып береді. Соның кейін сол бойынша мен интернет емес, арнайы жігіттерді жіберем. Мәселен, Челекте бір пәленбай деген малшымыз бар, сол отыр аты жөні пәленбай. Сол жерде мен Бақытбекті жіберем. Бақытбек бар бана кісімен сөйлес. Серікжанның малшысы болдың. Оның кейін оның тағы да менің зауатым болды. Үлкен кәсір орын компаниям болды. Онда 100 жұмысшы істеді дейді. Сол 100 жұмысшының тым құрғанда бір 10-ының атын айтып береді. Мен сол 10-ын іздестірем. Мәселен, Тарбағатайда ма? Тарбағатайда жігіттерге хабарласам, ол жерде біздің достарымыз бар. Өскемен ба? Өскеменде біздің достарымыз бар. Сразу жұмсаймыз сөз жүрге. Барады, сол кісілермен сөйлеседі. Осы секілді. Осылай болады, деп атшы. Жалпы, Серікжан, осы бойынша дайындал сен. Бір видеоңды айттым, қойылатын бірінші сұрауды айттым. Осы бойынша дайындал. Ары қарай кете береді енді. Ары қарай тіпті қызықты. Бүткіл әлем көреді десекте болады. Бұл өте қызықты дебат болады. Бүткіл 4 жылдан бергі айғай аттанды, осылай қорытындылаймыз. Біз қорытынды жиналыс ашатын жерге келдік. Я Бақтияр, айтқаның дұрыс қой. Сол дебатқа түскенімді қолдап жатырмыз, қолдап отырмыз. Бұның қаншама өтірігі, пәлем мың адамды қытайшылдың дізімін жарайлаймын деген жоқ, әне күні байларды жарайлаймын деді, кәсіпкерлерді 3 күн уақыт берді, жоқ. Түркиядан
пенсия тағайындаймын, 4 маусымдық киім мен қамтамасыз етем, ма жоқ. Сол өтіріктерді қалай шығарып жатыр бұл? Бұның өтірікті шығаратын завод фабрикасына деген күшті бұның. Ойланбай шығара беретін. Соны білу керек бәрімізге. Ол қалған ана жын-жыбыр, жын-жыбылысыменен сұхбат өткізудің керек жоқ. Дұрыс айтасың. Ол адам деп елеудің керек жоқ. Ол біреудің айтағыменен жүрген. Біреудің айтағымен еріп жүрген. Өзінің басы жоқ, басында ми жоқ. Жартыласпенен түсудің түкті керек жоқ. Құныңды түсіріп. Ал мынау Сидикжан азамат болса, азамат деп жүрген мы жартыластардың бәрі. Бүтін бәрің бір тырнағына татымайсың деп. Азамат болса шықсын кәрі. Шалбар киіп жүрген болса. Айтқан өтірік болмаса. Өзінің шындығына келіп, өзінің бір жақсы жақ қырынан көрсетудің орайы. Бір жыл бұрынғы ма, әлгі бір дөңгелек үстелге де келмеді. Талай рет журналистер бұны тікелей эфирге шақырды. Келмеді, бәрінде қашады. Бетпе-бет келуден қашады, шындықтан қашады. Мен соғын қарап айтып атқаным ғой, бұл келмейді. Мен білетін Сергжан болса келмейді. Өйткені бұның арты таза емес, боқ. Айтқанның бәрі өтірік. Ал өтірік шадам бетпе-бет келмейді ол. Қарапайым адам есі дұрыс адам бәрі біледі ғой. Ал ар жағында өтірігі жоқ. Өзіне өзі сенімді құрсағы тоқ адам болса келеді. Енді әзір естуге қарағанда бұл енді Америкада да күні қараңғы болып әзір енді анау қашқын банкір алысып берген есеп па енді соныменен ақша сұрай бастапты қайыр тілеп. Анау қасында қалман деген әлгі Зуқа батырдың немересі деген әлгі тектіден тексіз болып туған ауадада тұрмыс қыспағынан Америкадан кетіпті. Қатын баласы да қиналып енді ол ақша таппасаң ажыраймыз деп жатқан көрінеді. Ажыраймыз қаңғыртып бізді сүйкімсіз иттің етінен жек көрініш тығып далада қалдырдым. Ажыраймыз деп жатқан көрінеді. Сонымен енді тағы қалай бопсалап, қалай алдап мына жартыбастардан ақша жию керек, осының амалын жасап жатыпты. Уағалейкумассалам қалым, қалай Нүсербек, өзіңді амансың ба? Қолдаймыз. Бақтиярды қолдаймын. Мен өз басым соңына дейін қолдаймын. Бастан бері қатай қолдап келе жатырмын. Өйткені Бақтияр өтірік қосып айтқан жоқ. Біреуге алақан жайған жоқ. Қытайды жап жақсы іштеме болған жоқ деген сөзді де бір ауыз сөз айтқан жоқ Бақтияр. Саясатын мақтаған жоқ. Тек ол Сергжан менен Сергжаншылдардың жаласы. Болмаса кәне жала емес десе Бақтиярдың бір мақтағанын, ожақты іштеме болған жоқ деген сөзін алып шықсын. Қып-қызыл жала. Оны естігенде бәрімізде де түйт мына бәт шығырлады, бет жоқ деп жерге түкіреміз, одан басқа жауап жоқ. Мен өз басым қолдаймын. Дебатқа шығады. Бақтиярды жалғыз қалтыра алмайды. Қазір адамдардың санасы оянды. Не-не үлкен кісілер бұның енді қалпақ кигізіп қаресекке теріс мінгізіп жіберетіндігінен сескенеді. Тағы аузын бағып қалған адамдар көп, бірақ күңкілдеп айтады, олардан да үн шығады. Ақиқатты жақтайтын адамдар көп қой. Ақиқатты жақтайтын, әділетті қолдайтын жақсы адамдар мына жаман адамдарға қарағанда көп өмірді. Сондықтан мына мемлекет аман, қоғам тыныш болып тұр. Әйтпесе мына Сергжан сияқты іріткіш, шірткіш бактериялар көбейіп кеткен болса мына қоғам тыныш болмас еді. Ішкі соғыс, алауыздық, былық балық осындай болатын еді. Көп санды адамдардың бейбітшілікті, ынтымақты, тыныштықты қалайтындығының арқасында мына мемлекет мемлекет болып тұр. Әйтпесе мына Сергжан жылдардың қолына билік өтіп кетті ма,
onda mına künge koş aittik dey beriñdir. Koş aittik dey beriñ. Körüngen el menen jaw boladı, körüngen el menen soğusat. Sonungen barıp akırayığında anı Germania ne boldı ekret dünyözülük soğusun kızgıp. Ne boldı ekke bölünüp tınıştaptı. Soğusta jenip. Sos yaktı boladı. Kutay onun betin arıksın. Ауыз бірсіліктен айрылмайық. Бір ауыз сөз болса да әділдігін айтқан адамды сыйлайық, құрметтейік, қолдайық. Мен өз басым Бақтиярды 100% қолдаймын. Ой, бұған айтылатын сұраулар, қойылатын сұрау көп қой. Әлгі Абзал Құспанға Өмірәлі 3 бөлмелі ма, 4 бөлмелі үй алып берді үкіметіміздің қолымызда деген. Önüngen algı bir iki üç şigittin $300,000 alamız bir Kıtay beremiz degen kezde $1,000,000 alasın odan. Kıtaylarga ol bir nemine algı salpetke siyakta degen videosu tarap soda akşana aldı mı? Алған болса шындығында ана ұйғырлар мен тибеттерде кездескен дейді аузы жабу керек Қытайға сөйлемей сол шын ба? Сонда ақша алып беріп ана жігіттердің аузын жапты ма бұл? Осы болу керек оның көйін бар көлдіктерден жайылмақ жинап берем деп ақша алып өстіген Помпео келген кезде. Онысын алып бере алды ма? Түркияға бар бүтін пенсия тағанды атам кейім деген оны кейін кеген елдер мұна аққасында қалайықтар бөлісіп алды деп жұлады. Оның шын сырғандай. Ана оқтан деген қастандық жасады деп қашты Америкаға. Ол сонысы шын ба? Чешесі қайтыс болып жерлі келі жатқанда әпекесі жағасынан алды дейді. Ол неге жағасынан алып жүр? Чешесіне мал соймаңдар да сырқын жаймаңдар депті қасындағыларға. Жайғызбай. Қасындағылар бұған рұқсатсыз ұрланып барып апарып жайған ғой. Ол не үшін? Оны қандай пәтуаменен өзінің анасының өлімінің артын дұрыстап жүргізе алмады. Оның көйін Түркиядан кезекші ұшақтар әптесіне бір қанша рет күн ұшып тұрды. Әкесіне топырақ сала алмаса да жетісіне дейін неғып келіп орнына бір Құран оқып қайтпады. Мен қазақтың патриотымын. Мен Әбілязы құсап, әлгі Ержан Тұрғынбай ма еді кім еді? Соғысап мен шетелге кетпеймін. Осы Қазақстанда мен өлсем шахидпін, тірі қалсам қазымын. Отанымның, ұлтымның патриотымын деген. Онда неғып кетіп қалды? Оны сотта қалып жатқан жоқ. Әбі жерден дұрыдың аяғының тауғының аяғын сындырсаң да сотқа шақырады ғой. Сол қалың соттың бірі. Жала жапқаны болса ғой жазаланады. Жала жаппаған болса ақталып шығып кете беретін еді. Шетелге қашуына не себеп болды? Жиылған ақшалар қайда? Оны қайда істетті? Аты жөнін айтып бере ала ма? Үй алып берген. Қиыншылығын арашасы болып, маңдайынан сипап, көз жасын құрғатты деп айғайлады. Сол ақша, әмілетті жиылған ақша менен кірім шығым тең сәйкес келе ма келмей ма? Осындай сұраулар қара құм ғой бұған қойылатын. Жауап бергенге келсе, онда мен Серікжанды ер жігіт екен дейтін едім. Дұшпаным болса да құрмет дейтін едім. Әй, жігіт екен мынау. Бірақ келмейді ол қатын. Ол ит келмейді. Келмейді, мұндай нәрсе келмейді, мен білетін Серікжан болса. Өйткен істеген арамдық, жала, өтірік, өсек, оған қайтып келеді. Енді көреміз ғой, оған қарсыларда көреді, жартыбастарда көреді. Есін жиятын шығар, жимаса тағы көретін шығармыз.
Егер бұл келіп саған дебатқа шығып осыларға жауап беретін болса, мен Серікжан жөнді бұдан кейін бір ауыз сөйлемей кетем. Сол бар топтардан шығып кетем. Үнімді өшірем, бұған қарсы сөйлеген үнімді өшірем. Егер келмей тағы да тыңдамаған болып, елемеген болып, өтіріктің өзінің деңгейім жоғары, мен анау мынамен сөйлеспеймін деген сылтауларды, боқ сөздерді айтып өстейтін болса, менің айтатын сөздерім әлі көп болған. Оның көн тағы да 10,000 арыз жидық деп шымыртпай соққан. Оны қайда берді? Оның да жауабын алу керек. Қайда берді? Кімге берді? Қайсы ұйымға берді? Қайсы елшіханаға, консулханаға берді? Тапсырып алдық деген бір документтерін көрсете ала ма? Оның көн қайсы үлкен ақпараттарда шықты осы Серікжанның аты аталып, Атажұрттың аты аталып, Washington Post, New York Times, анау мынау газет журналдарды көшеде сапырып айтатын. Солардан бір 10,000 арызынан 10 мақала осы туралы жазылған бір 10 мақала көрсетіп алдыға тастай ала ма? Сол газет журналдардан. Оны бұл ол жерге келгенде бүкіл дүй нөл болады, қарабет болады, ит болады. Ана сеніп жүрген жартыбас зомбиларында қарабет қылады. Бәрін ұяттылды ғой біленді. Ол ұятты болғандықтан кейбіреусі сезді, шегініп кетті. Кейбіреу ашық мойындаудан жалтарып жүр. Кейбіреу әлі сезген жоқ. Әлі соны бір тұтып, әлі соны пайғамбар көріп, ақиқатты өлшейтін өлшім Серікжанның сөзі ғып, соның айтқаны, қытайшыл соның айтқаны, ұлт сатқыны Қытайдан ақшалған деп біледі. Кеше Алматыдан бір кісі жол жөнекөй бір кісімен Алматыдан Талдықорғанға дейін жолдас болып қалдық бірге. Сонда осы алаяқ жөнінде сөз болды. Бір жас жігіт, өзі намазған жігіт екен, бастапта сенгенін айтады. Сеніп ой керемет екен деп қоғамыз дейді. Кейін қарасақ минус жер көп. Енді әзір әбілезіппен кездесіп өстіп жүр. Әзір тыңдамаймын дейді, тыңдамаймын деп жас жігіт екен. Оның көн тағы бір кісі, ода да мына ұят болды ғой дейді. Енді ол кісі мына Монғолиядан келген оралман кісі екен. Ұят болды ғой, мына оралмандар менен жергілікті халықтың арасына сынақ ақты. Сол емес па дедік. Одан тағы алдың жақта бір отырған үлкен кісі, мына Ақсу жақтық екен. Ол кісі деді, бастапты сенген кісінің бірі ұқшайды. Кейін соны ол кісіге айттым, сіз әзір Қытайды көрдіңіз ба десем, Қытайды мен араласып көргем жоқ. Сіз қытайшыл атамнан десеңіз, Серікжанға бір ауыз сөз айтыңыз қарсы. Мына өтірігіңді қой, Серікжан шындықты айт деп бір ауыз сөз айтыңыз. Дереу қытайшыл деген қалпақ басыңызға сарт деп киіледі. Міне осындай. Қытай менен бір тіл айқастырып көрмеген, Қытай менен бір екі қағы бамандасып көрмеген осындай қазақтар, жергілікті қазақтар әзір қытайшыл атанып жүр. Сол опоңай ата-анаңыз десем, басын шайқап әлгі кісі күледі.